Келесі 2-де 98 есебіміз тепе теңдікті дәлелдеңдер дейді. Біріншісін шығарайық. А минус В, А плюс В тең А квадрат минус В квадрат. Бірінші жақшаны ашып шығамыз. Аны Аға көбейтетін болса А квадрат минус АВ. Енді бұны Б арқылы көбейтіп шығамыз. Қосылған АВ минус В квадрат тең А квадрат минус В квадрат деп жазып қоямын. Сонда мына екеуі жойылып кетеді де бізде А квадрат минус В квадрат тең ол бізде А квадрат минус В квадратқа. Келесі екінші есебін шығарайық. А қосылған В А квадрат минус АВ плюс В квадрат тең А куб қосылған В куб. Енді жақшаны ашып шығамыз. Сонда Аның үшінші дәрежесі азайтылған Аның екінші дәрежесі В қосылған В-ның екінші дәрежесі. Енді В-ны көбейтіп шығамыз. Қосылған Аның екінші дәрежесі В азайтылған В-ның екінші дәрежесі. Қосылған В-ның үшінші дәрежесі тең А куб қосылған В куб. Үш мүшелерді біріктіреміз, олар бізде жойылып кетеді. Сонда Аның үшінші дәрежесі қосылған В-ның үшінші дәрежесі қалады. Сонда Аның үшінші дәрежесі қосылған В-ның үшінші дәрежесімен теңеседі екен. Келесі үшіншісін шығарайық. А минус В екінші жақшада А квадрат қосылған АВ қосылған В квадрат тең бізде Аның үшінші дәрежесі азайтылған В-ның үшінші дәрежесі. Жақшаны бірмен бір көбейту арқылы жақшаны ашып аламыз. Сонда Аның үшінші дәрежесі қосылған Аның екінші дәрежесі В қосылған В-ның екінші дәрежесі болады. Енді В арқылы ашайық. Минус Аның екінші дәрежесі В минус В-ның екінші дәрежесі минус В-ның үшінші дәрежесі тең Аның үшінші дәрежесі азайтылған В-ның үшінші дәрежесі. Ұқсас мүшелерді біріктіреміз, ол кезде жойылып кетеді. Сонда Аның үшінші дәрежесі азайтылған В-ның үшінші дәрежесі тең болады бізде Аның үшінші дәрежесі азайтылған В-ның үшінші дәрежесіне. Келесі төртіншісін шығарайық. Төртіншісінде А қосылған В-ның екінші дәрежесі тең ол А квадрат қосылған 2АВ қосылған В квадрат. Жақшаны ашып шығайық. Жақшаны ашып шыққан кезде бірмен бір көбейтсек болады. Немесе А қосылған В көбейтілген А қосылған В деп жазайық. Ол дегеніміз А квадрат қосылған 2АВ қосылған В квадрат. Енді жақшаны ашып шығайық. Ол дегеніміз А квадрат қосылған АВ қосылған қосылған В квадрат тең А квадрат қосылған 2АВ қосылған В квадрат. Енді екеуі қосылғанда 2АВ-ны береді. Сонда А квадрат қосылған 2АВ қосылған В квадрат тең А квадрат қосылған 2АВ қосылған В квадратқа тең екен. Бұл бізде төртіншісі. Енді бесіншісін шығарайық. А минус В жақша сыртында квадраты тең А квадрат минус 2АВ қосылған В квадрат. А минус В екінші жақшада А минус В деп жазып алып, жақшаны ашып шығайық. Жақшаны ашатын болсақ, А квадрат минус АВ минус АВ қосылған В квадрат тең А квадрат минус 2АВ қосылған В квадрат. Екеуін азайтындысы 2АВ-ны береді. Сонда А квадрат минус 2АВ қосылған В квадрат тең А квадрат минус 2АВ қосылған В квадратқа.
Сонымен есебіміз аяқталады. Келесі 2-де 99-шы есебіміз. Тізбектес екі санның көбейтіндісі келесі тізбектес сандардың көбейтіндісінен 32-ге кем. Осы санды табыңыз дейді. Қандай да бір n саны дейін тізбектелген екі сан 2 мен 3 алайық. Қосылған 2. Келесі санымыз 3 деп алсақ, n қосылған 3 тең. Енді тізбектес сандардың көбейтісінен 18-ге тең болады. Енді келесі бір n қосылған 1 қосылған 38-ге тең дейді. Енді осы өрнек арқылы n-ді тауып алайық. Сонда шақшаны ашатын болсақ, n-нің екінші дәрежесі қосылған 3n қосылған 2n қосылған 6 тең n-нің квадраты қосылған n қосылған 38-ге тең екен. Енді әріп өрнекті бір жаққа, санды өрнекті бір жаққа жинақтап жазайық. n-нің квадратын өзін жаз қоямын. Қосылған 5n минус n-нің квадраты минус n тең 38 азайтылған 6. Так, n-нің квадраттары жойылып кетеді. Сонда 4n тең бізде 32-ге. n-іміз тең осы жерде 8-ге. Енді тізбектелген санның бірі 8-ге тең болса, екіншісі 9-ға тең деп аламыз, себебі келесі сан. Оның қосындысы, оған 38-ді қосатын болсақ, осыдан кейінгі тізбектелген сандар, яғни 10 мен 11-дің көбейтісіне тең болады екен. Сонда дәлелдеп көрейік, 72-ге қосылған 38 болады тең, екеуінің көбейтісі 110-ға тең. Қосындысы бізде 110-ға тең болады. Сонда теңдігіміз тең болады екен. Есебіміз дәлелденді. Келесі 2-де 100-ші есебіміз. А, В қосылған С квадрат 0-ге тең болса, мына нәтижені 0-ге тең болатын дәлелдеңіз дейді. Ол үшін жақшаны ашу керекпіз. Берілген жазылайық. А қосылған С, В қосылған С. Қосылған А минус С, В минус С. Тең 0-ге. Енді жақшаны ашуға. Жақшаны ашсақ, А, В қосылған С, В қосылған А, С қосылған С квадрат. Қосу, енді екінші жақшаны ашамыз. А, В минус С, В минус А, С қосылған С квадрат тең 0-ге. Енді ұқсас мүшелерді біріктірейік. Біріктірген кезде жойылып кетеді бізде. Сонда 2АВ қалады бізде. 2АВ қосылған 2С-ның квадраты тең 0-ге. Осы жерде 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Сонда АВ қосылған С квадрат тең 0-ге. Енді мына өрнегіміз 0-ге тең екенін білеміз. Сонда орнына апарып қоятын болсақ, 0-ге тең болады. Яғни 0 тең 0-ге. Сонда теңдігіміз тең екенін дәлелдедік.